Сіздерге қайырлы күн. Бүгін сіздермен өте жұмсақ болып шығатын пирожкилердің рецептісімен бөлісетін боламын. Ол үшін біз ең алдымен 100 грамм қаймағымызға бір жұмыртқаны жарып алып, үстіне 10 грамм секер, 10 грамм дрожж, осы үш ингредиентімізді араластырып аламыз. Келесі кезекте ұнымызға тұзымыз салып, осылай уатылған сары майымызды қолымыздың көмегімен жақсылап уатып аламыз. Жақсылап уатып алған соң сұйық ингредиенттерімізді үстіне құямыз. Содан соң жабыспайтындай өте жұмсақ қамыр илейміз. Міне бізде осындай қолға жауыспайтындай қамыр дайын болды. Осы қамырымыздың бетін пищевой пленкамен жауып 2 сағатқа холодильникке қалдырамыз. 2 сағат көлемінде уақыт өтті. Біз пирожкимізді жасау үшін бірінші қамырымызды бірнеше бөліктерге бөліп шығамыз. Мен алдын ала салмасына капустаны бұқтырып дайындап алдым. Ендігі кезекте пирожкилерімізді жасап шығамыз. Дайын болған пирожкилерімізді 180 градусқа 20-25 минутқа қызып тұрған пешке пісіріп аламыз.